Мына көріңіздер, мында екі көз. Мынау былай қарасаңыз, мінеки беткен жылан, үлкен жыланның басы. Міне қараңыз. Және екі көзі. Осы екі көз ауруларына өте мықты ем. Ол жайлы жаңағы сіз емес, мен емес айтқан үкіметтің өзі тақтайшаға жазып қойған. Ғасырлар бойы зерттеліп келген қаншама көзі көрмейтін, көзі ауыратын, көзінің ақауы бар адамдар осында келіп, Алланың құдіретімен Алла тағала осы қасиетті ағаштан осы көз ауруларын емдеп, ем шипасын беріңізші деп ырымдап келетін болса, ырымдап ниеттеніп келетін болса, оның бәрін әрине Алла тағала береді ғой шипасын. Көздеріне ем шипа болатын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жаратқан Аллам көзімді емдеп жазап беруіңізші Алла тағала. Ем шипа болсын. Бисмилля, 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 бисмилля. Осылай ниеттеніп, Алладан жәрдем сұрап, өзіңізді кішкене ұшықтап жіберетін болсаңыз, мыңда бір ем болады. Ниетіңіз дұрыс болсын, жүрегіңіз таза болсын. Сізден тек ниет болады, шипасын да, жақсылығын да, жеңілдігін де, сәттілігін беретін Алла тағала ғой.